Заң мен тәртіп тұрақтылықтың басты кепілі. Бүгін Таразда 1000 жарымнан асқан студент дәл осы қағиданы сергеткен құқық қорғау саласының тыныс-тіршілігімен етене танысты. Дулати атындағы өңірлік университетте өткен кәсіби бағдар және жұмысқа орналасу мүмкіндіктері атты бос орындар жәрмеңкесі жастар үшін нағыз тәжірибе алаңына айналды. Қару-жарақ көрмесі, заманауи криминалистикалық құрылғылар мен жедел әрекет ететін арнайы техникалар. Шараның беташары ретінде өңірдің бас полицейі Қайсар Сұлтанбаев университет ректорына тәртіп сақшыларының материалдық техникалық әлеуетін таныстырды. Мұндағы басты мақсат жастарды заманауи полицияның қауқарлы мүмкіндіктерімен тікелей құлағдар ету. Сондай-ақ қызметке орналасудың жаңа цифрлық жүйесі қызмет полис кейзет порталының тиімділігін түсіндіріп, жастарды заң үстемдігін бірге қорғауға шақыру. Құрметті жастар, ел президенті әрдайым заң мен тәртіп қағидатын нығайтудың маңызын айтып келеді. Заң үстемдік құрған жерде ғана тұрақтылық болады. Ал сол тұрақтылықты қамтамасыз ететіндердің қатарында полиция қызметкерлері де тұр. Өз кезегінде оқу орнының басшылығы да кәсіби бағдар берудің маңызы зор екенін атап өтті. Университет ректоры Ләззат Еркінбаеваның айтуынша, құқықтық мәдениетті қалыптастыру білім ордасының басты стратегиялық бағыттарының бірі. Біз өзіміздің университетіміздің арнайы бағдарламасын дайындадық. Бұл бағдарлама 2030 жылға дейін арналған бағдарлама. Яғни, бұл бағдарламаның негізгі мақсаты біздің осы өңірлік университет осы оңтүстік Қазақстанның индустриялық, инновациялық хабы ретінде қайта қалыптасу керек деген көзқарас. Шара қорытындысы бойынша Жамбыл облысының полиция департаменті мен Дулати университеті арасында өзара ынтымақтастық меморандумға қол қойылды. Бұл құжат теория мен тәжірибені ұштастыра отырып, жоғары оқу орны түлектерінің еңбек нарығында тікелей жұмысқа орналасуына жол ашпақ. Мөлдір Аманбай, Еңсір Тілепберген, Айдос Қыстаубек, Қордай 24 Ньюс.